Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік. Елбасының бұл жолдауы қазіргі таңда еліміздің барлық аймақтарында халыққа жіті түсіндіріліп жатыр. Осыған орай арнайы ақпараттық түсіндіру топтары да құралып, өңірлерде өз жұмыстарын бастап кетті. Құрамын басқарма басшылары, депутаттар, жалпы халық қалаулылары құраған түсіндіру тобы Тұрар Рысқұлов ауданында болды. Басым бағыттарды баса айтқан кездесу жайын Мерей Байет толықтырады. Құлан өңірі негізінен ауыл шаруашылығына ден қойған аудандардың бірі. Сондықтан аудан әкімінің орынбасары елбасы тапсырмасының осы салаға бағытталған өзгерістерін атап айтты. Енді аймаққа ғылыми зерттеу институтының мамандары тартылып, ауыл кооперациясы жүйелі түрде жүргізілмек. Ал қазірдің өзінде шаруалар бірігіп, ет, сүт өнімдерін өндіретін егіншілік саласы бағытындағы 4 ауыл шаруашылығы кооперациясы құрылған. Одан бөлек биыл суармалы егістік алқаптары 40 шақырымға дейін кеңеймек. Бұл дегеніміз өнім өндірісінің артуына жол ашады. Сонымен қатар кездесуде кәсіпкерліктің кеңеюде тілге тек болды. Жолдауда 2050 жылға дейінгі жалпы ішкі өнімнің 50% шағын және орта кәсіпкерліктен болуы тиіс делінген және оны орындау барысында елбасы үндеуде атап көрсеткен. Бұдан былай Қазақстан азаматтары өз бизнесін жүргізу үшін ауылда да, қалада да 10 миллион теңгеге дейін шағын несие ала алады. Шағын несие беру аясын кеңейтіп, кәсіпкерлерге кепілдік жасау және қызмет көрсету тетіктерін белсенді пайдалану керек. Бұл шараларды бизнес жүргізу және қаржылық сауаттылыққа үйрету үшін ұйымдастырумен қатар атқару керектігіне тоқталды. Қазақстанның әр өңірі жаппай кәсіпкерлікті, соның ішінде отбасылық кәсіпкерлікті дамыту бағытында кешенді шаралар атқару тиістігін мәлімдеді. Бұл жұмыстар барысы енді әкімдер қызметінің көрсеткішін айқындамақ. Яғни жаңа жұмыс орындарының ашылуымен олардың қызметі бағаланатын болады. Ал осы мақсатта берілетін несиелер көлемі бұған дейін 3 миллион теңгені құраса, жаңа бағдарлама аясында қаржы көлемі 16 миллионға дейін артып отыр. Нәтижесінде енді кәсіпкерліктің көкжиегі кеңеймек. Дегенмен аталған қаржы кез келген тұрғындардың еншісінде кетпейді. Бұл жерде атамекен кәсіпкерлер палатасының тікелей жұмысы басталмақ. Бастау жобасы тірлігін енді бастағалы жатқан жандарға көмек болады. Палатада осы тұрғындарды оқыту жұмыстары биыл ерекше жүргелі отыр. Біліктілікті арттырам деушілер ең алдымен арнайы тест тапсырады. Содан кейін ғана тізімге тіркелмек. Ал мұнда оқу ақысы тегін, қатысушыларға 18 000 теңге стипендия да қарастырылған. Осыған орай кәсіпкерлер басшысы жоба ерекшелігіне тоқталып, ағымдағы жылға 1080 адамды даярлау тапсырмасы жүктелгендігін де жеткізді. Жоспарлап отырмыз осындай бағдарламаны. Бұл бағдарламаның ерекшелігі бір айдың көлемінде біздің кәсіпкерлер, я болмаса кәсіпкер болам деген азаматтарымыз осы оқудан өтеді. Мақсат негізінде жаңа бизнес жобаларды, жаңа кәсіпкерлерді туындау осы біздің жамбыл облысымызда және бүкіл Қазақстанда. Өз сөзінде Қарлығаш Әмірқызы шетелдік инвесторлардың біздің табиғи өнімдерге қызығушылық танытып жатқандығын баса айтты. Сондықтан ауылдық кооперативтер құрудың маңызы мол екендігін де атап өтті. Шалғай жатқан елді мекендерге ат басын тіреген ақпараттық насихат топ өкілдері елбасы жолдауында басымдық берген бағыттарды жүзеге асыруда халықты бірге жұмыс істеуге шақырды. Мерей Байет, Серік Тәжібаев, 77 News, Тұрар Рысқұлов ауданынан.